Бастауыш сыныптан датчиктердің 4 түрге бөлінетінін білеміз. Олар жанасу датчигі, ультрадыбыс датчигі, түс датчигі және гироскопиялық датчик. Гироскопиялық датчик роботтың айналу бұрышын немесе айналу жылдамдығын өлшеуге арналған құрылғы. Гироскопиялық датчик роботтың бұрыштық бейімділігін анықтау үшін қолданылады. Гироскоп грек тілінен аударғанда шеңбер, көру, өзі орнатылған дененің бұрыштық бейімділігін анықтайтын құрылғы. Гироскопиялық датчиктің негізгі қызметі иілу бұрыштарын өлшеу, градус секунд бойынша айналу жылдамдығын өлшеу болып табылады. Гироскопиялық датчик корпусының жоғарғы жағында екі қызыл бағыттауыш жебе орналасқан. Ол датчик жұмысын жасайтын жазықтықты білдіреді. Сондықтан роботқа датчикті дұрыс орнату маңызды болып табылады. Гироскопиялық датчик дәлірек өлшеу үшін оны қозғалмайтындай етіп, мықтап бекіту керек. Робот тік бағытта қозғалғанда гироскопиялық датчиктің бұрылу жылдамдығы мен бұрышын өлшеу кезінде қателік болмау үшін датчиктің көрсеткіштерін нөлге келтіру керек. Роботтың сағат тіліне қарсы бұрылуы теріс мәндерді, ал сағат тілі бағыты мен бұрылуы оң мәндерді береді. Осы датчикті қолдана отырып, осьтің айналасында роботтардың айналуын оңай программалауға болады. Гироскопиялық датчиктің жұмыс істеу принциппен танысып, оны пайдалану үшін Lego Mindstorms Education App 3 программасын ашамыз. Ашқаннан кейін плюсик басып, яғни жаңа проектпен жұмыс жасауымыз қажет болады. Бізде жұмыс алаңы ашылды. Енді датчикте орналасқан сары палитрадан өзімізге гироскопиялық датчикті аламыз. Бұл жерде түсіндіре кететін жағдай, программалық блокта 3 режим бар, яғни өлшеу, салыстыру, қалпына келтіру. Өлшеу режимінде бұрыш, жылдамдық, немесе бір уақытта бұрыш және жылдамдықты өлшеуге болады. Ал сравнение бөлімінде, яғни салыстыру бөлімінде бұрыш және жылдамдық бар. Қалпына келтіру, тек қана қалпына келтіру. Мен бірге практикалық жұмыс жасайын. Ол үшін моторды тәуелсіз басқару блогын таңдаймыз. Ол жасыл блокта. Моторды тәуелсіз басқару блогын аламыз. Және оң жақ мотордың қуатын 15 градусқа, сол жақ мотордың градусын минус 15 градусқа өзгертеміз. Келесі бізде күту блогын жалғаймыз. Күту блогы бізде оранжевый цветте, және күту блогын әкелгеннен кейін оның гироскопиялық датчикте изменить углға барамыз, яғни бұрыштық. Бұрышын біз 180 градусқа өзгертеміз. 180 градуста бұрылған, 180 градусқа жеткен кезде бұрылатын қылып, және моторды тәуелсіз басқару блогымен өшіретін боламыз. Выключитті таңдаймыз. Сол кезде біз өзіміздің жұмысымызда алатын боламыз.